Армысыздар, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Хумаш, сурдодармада Самал Нұрым. Бүгін Қазақстанда жалпы ұлттық аза тұту күні. Президент Қасым Жомарт Тоқаев тиісті жарлыққа қол қойған. Тәртіп бойынша жалпы ұлттық аза тұту күні алдымен Ақордада, мемлекеттік органдар мен жергілікті әкімдіктерде, сондай-ақ шекаралық дипломатиялық мекемелердің ғимаратындағы мемлекеттік ту төмен түсірілді. Ойын-сауықтық шаралар мен осы мазмұндағы телебағдарламалар тоқтатылды. Трагедиялық оқиғалар салдарынан еліміздің бірнеше аумағында көптеген адам қаза тапты. Әрбір өшкен өмір бұл орны толмас қайғы. Өз жақындарын жоғалтқан жанұяларға қайғырып көңіл айтамыз. Президент Қасым Жомарт Тоқаев әскери және қызметтік борышын атқару кезінде қаза тапқан Ішкі істер министрлігінің және Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерін мемлекеттік наградалармен марапаттады. Әскери және қызметтік борышын атқару үстінде көрсеткен батылдығы мен жанқиярлығы, сондай-ақ мемлекет мүддесін қорғау кезінде жасаған ерлігі үшін 2-ші дәрежелі айбын орденімен 5 маман марапатталды. 10 қызметкер 3-ші дәрежелі айбын орденімен, жауынгерлік ерлігі үшін медалімен Ұлттық қауіпсіздік қызметінің кіші жедел уәкілі марапатталды. Ланкестерге тойтарыс беріп, елді қорғау кезінде күшті құрылымның 16 азаматы қаза тапты. Олардың ең жасы 19 жаста. 1300 полицей мен әскери қызметкер жарақат алды. Бұл ресми мәліметті кеше Ішкі істер министрінің міндетін атқарушы Ерлан Тұрғынбаев таратқан. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасарларын тағайындады. Мемлекет басшысының өкімімен Бақытбек Жамалбекұлы Қосшанов және Асқар Баймерденұлы Әмірханов Қазақстан Республикасы Ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының орынбасарлары болып тағайындалды. Бұрынғы осы лауазымда қызмет атқарған Марат Өсіпов пен Дәулет Ерғожин қызметтерінен босатылды. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының негізгі миссиясы елдегі стратегиялық нысандарды күзету. Олар террористермен күреспейді, олардың көзін жоюға тек өз күшіміз жұмылдырылады. Бұл біз үшін үлкен көмек, деді президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли. Оның айтуынша, жағдай тұрақталғаннан кейін бітімгерлік күштер бірден өз еліне қайтады. Сондай-ақ бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсынысымен ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің кезектен тыс онлайн кездесуі өтеді. Онда ұйымға мүше мемлекет басшылары Қазақстандағы қазіргі ахуал мен өзекті мәселелерді талқылайды. Шабуыл кезінде қаза тапқан шекара қызметі курсантының денесі Ақтауға жеткізілді. 20 жастағы Мейірхан Бітімов Алматыдағы Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара академиясының 2-ші курсында оқыған. Террористер басып кірген сәтте ол шаруашылық блокты күзетіп тұрған. Бүгін тағы бірнеше әскерді жерлеу рәсімі өтеді. Бұл біз үшін де, барша жерлестеріміз үшін де орын толмас қаза болды. Ол елімізді, жерімізді қорғау үшін әскери мамандықты таңдады. Сол міндетін атқару барысында қаза тапты. Жақындары мен туыстарына қайғырып көңіл айтамын.
Елде болып жатқан тосын жайт қалың елдің қабырғасын қайыстырды. Осындай қиын қыстау кезеңде ел зиялылары халықты сабырға шақырып, қайғыра көңіл айтып жатыр. Дәл қазір тілшіміз Асима Нұрбайқызы солардың бірімен сұхбаттасып тікелей эфирге шығады. Асима, сөз кезегі өзіңде. Я бүгін қазақ елі бұзақылардың қолынан қаза тапқан боздақтарды аза тұтып жатыр. Жаппай тәртіпсіздіктер кезінде көптеген адам көз жұмды. Олардың арасында өздеріңізде білесіздер, бейбіт тұрғындар, әскерилер мен тәртіп сақшылары, ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері бар. Бүгінгі қаралы күнде халық бір-біріне басу айтып жатыр. Тұтас ел қара жамылып отырған отандастарымыздың қайғысына ортақ. Қазір менің жанымда Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының докторы, профессор, айтыскер ақын Аманжол Дүйсенбайұлы Әлтаев аға тұр. Аға, қайырлы күн. Жалпы мынау қаралы қаңтарда Қазақтың басынан өтіп жатқан күндерге сіздің көзқарасыңызды білсек. Мынау қаралы қаңтарда отанын қорғау барысында, елімізді, жерімізді қорғау барысында содырлардың қолынан, террористердің қолынан мерт болған отан қорғаушыларымызды, барша бауырластарымыздың мерт болғанына қайғысына ортақтаса отырып көңіл айтамыз. Әрине, біздің Қазақстан халқы үшін ең ардақты, ең қымбат ол біздің тәуелсіздігіміз, елдің тыныштығы, елдің амандығы. Сондықтан да барша саналы әрбір қазақстандықтардың бұл тосын оқиға қабырғамызға батуда. Сондықтан осындай сын сәтте, қиын сәтте барша Қазақстан халқы бір байрақтың астында елдің тыныштығы үшін, тәуелсіздігіміздің тұрақтығы үшін бірлесіп осыған қарсы тұруымыз керек деп ойлаймын. Осы соңғы күндері болған оқиғаның өзі мынау террористердің, содырлардың елге іріткі салуға, мемлекеттің тәуелсіздігіне қол сұғуға іс-әрекеттерінің өзгергендігін көрсетті. Олар шекараның сыртынан оқ атып келмей, ішімізге кіріп, ішімізге білдіртпей сіңіп келіп, өз ортамыздан өрт қойып, бейбіт халыққа, елімізге, жұртымызға жаңағы оқ атып, қаншама қасіретке душар етті. Сондықтан біз бұндай еңбектеген баладан бастап, ақсақалды қарияға дейін халықтың жүрегіне мұң ұялатқан сепаратистерге, террористерге ешқандай аяу болмау керек деп ойлаймын. Олар мынау біздің қаншама боздақтарымыз мерт болды. Олар ақсақалды үлкен әкелеріміздің, ақжаулықты аналарымыздың, бесіктегі балаларымыздың болашағы үшін ғази жанын қиды. Сондықтан осыдан біз сабақ алуымыз керек екендігін ескертем. Мына біздің ел ішіне кіріп, елге іріткі салған жаңағы сепаратистер, террористер, бұларды ең қатаң жазаменен біз жазалауымыз керек деп есептеймін. Өйткені оларға ешқандай аяу жоқ. Қыздарымызды зорлап, бейбіт халқымызды қорлап, қалаларымызға өрт қойып, қазынамызды тонап, айуандықтың ең бір адамның жан дүниесі түршігетіндей хайуандықтарға барғандығына көзіміз жетіп отыр. Сондықтан да біз оларды қатаң, ең қатаң түрде жазалауымыз керек деп ойлаймын. Аға, енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, біз бұл оқиғадан сабақ алуымыз тиіс деп. Ендігі алдағы әрекеттеріміз қандай болуы тиіс деп ойлайсыз? Алдағы уақытта біз көп нәрседен сабақ алуға көрсетіп берді. Біз алдағы уақытта біріншіден қоғамның, мемлекеттің болашағы ол жастар. Сондықтан да жастарымызды бесіктен бастап, ақыл есі кіре бастаған әрбір отбасымыздағы балаларымызды, өсіп келе жатқан өркен жастарымызды отан сүйгіштікке, мемлекетшілдікке, қоғамның, мемлекеттің, отанның әрбір бұйымына, әрбір мүлкінде көздің қарашығындай үлкен бағалай қарай білуге үйретуіміз керек, тәрбиелеуіміз керек деп ойлаймын. Мынау дедегі компьютердегі әртүрлі атыс шабыс ойындардың ықпалында кетіп жатқан сондай бір олқылық жіберіп алған сәттеріміздің бір әттегенай деген түсін осы көріп отқан сияқтымыз. Сондықтан да біз жаңағы отбасындағы ақжаулықты ана, ақсақалды қариялар, әке, ата-ана, осылардың барлығы жастардың санасына мемлекетті сүюге, отанды сүюге, елін жерін сүюге біз тәрбиелеуіміз керек. Екіншіден ең басты
маңызды мәселенің бірі, мынау мемлекеттік аса маңызды жоғарғы лауазымды қызметтерге тағайындау барысында олар түбегейлі жан-жақты тексерілу керек деп ойлаймын. Олардың бойындағы мемлекетшілдігі, отанға деген адалдығын біз жан-жақты тексеріп, зерттеп барып тағайындаулар болу керек. Өздеріңіз байқап отырсыздар, бұл жай ғана қадымғы бассыз, иесіз содырлар өз бетінен біздің елімізге келген жоқ қой. Оларды бір орталықтан бағындырылған, басқарылған, біздің жаңағы жоғарғы билікте, жоғарғы тетікте отырған кейбір тұлғалардың соған қатысының бар екендігіне көзіміз жетіп атыр. Сондықтан біз әсіресе мына мемлекеттік халықты басқаратын, елді басқаратын тұлғаларды тағайындаған кезде олардың отан алдындағы, ел алдындағы, ұлт тағдырын жолындағы тазалықтарын, олардың жаңағы осындай қиын сәттерде табаны тайқып кетпейтіндігін, отанын сатып кетпейтіндігіне әбден көз жеткізіп барып тағайындауымыз керек деп ойлаймын. Рахмет аға, көп рахмет. Енді бұл оқиғалар біздің тарихта бүгінгі күн қаралы күн ретінде тарихқа енетіні белгілі. Жалпы біз содырлардың қолынан шейіт кеткен азаматтарымызды ұмытпауымыз тиіс, ұмытпаймыз да. Саламат. Рахмет, Асима. Ұлттық аза тұту күніне орай бүгін еліміздегі барлық бұқаралық ақпарат құралдары хабар тарату кестесін өзгертті. Алматыда кабельді теледидар операторы ойын-сауық бағдарламаларын көрсететін телеарналардың жұмысын тоқтатты. Қазақстан ұлттық арнасы да тәртіпке сай өз эфирінен көңіл көтеру бағдарламаларын алып тастады. Ақмола облысындағы барлық мемлекеттік мекемелердің ғимаратында мемлекеттік ту төмен түсірілді. Жалпы ұлттық аза тұту күніне байланысты бүгін аймақта ойын-сауықтық шаралар өткізілмей. Телеарнада осы бағыттағы бағдарламалар бір күнге тоқтатылды. Барлық еңбек ұжымдарында лаңкестердің қолынан қаза болған құрбандарда үнсіз еске алу рәсімі өтті. Барлық шет мемлекеттердегі Қазақстан елшіліктерінің ғимараттарында мемлекеттік ту төмен түсірілді. Бізбен байланысқа Мәскеуден тілшіміз Индира Бегайдар шығып тұр қазір. Индира, сөз сізде, тыңдап тұрмыз. Индира. Рахмет, әріптес. Қазақстанның Ресейдегі елшілігінде ту Мәскеу уақытымен 21:00-де төмен түсірілді. Сол уақыттан бастап дипломатиялық өкілдіктің алдына қазақ диаспорасы, студенттер, ресейліктер келіп көңіл айтуда, олар қазақстандықтармен бірге екенін жеткізді. Біз осы Мәскеуде тұрамыз, бірақ біздің жүректеріміз бәріміз Қазақстанда, елімізде. Қазақстанға тек тыныш күндер тілейміз. Осындай қара күндер болмасын, аспан ашық болсын, біздің халқымызға бірлік берсін. Біз осындай жаңалықтар көріп жыладық, түнімен жыладық, үш күн болып жыладық. Осындай күн қайта болмасын ешқашан. Елшілікте виртуалды көңіл айту кітабы ашылған. Ол кітап арқылы халықаралық ұйымдардың өкілдері, ресейлік саясаткерлер қазақстандықтарға көңіл айтып, жарақат алғандарға сауығып кетуін тіледі. Айта кетейік, Қазақстанның Ресейдегі барлық консулдықтарында да ту төмен түсірілді. Оған келушілердің тілегі бір. Енді ешқашан азалы күн қайталанбасын, көк туымыз төмен түспесін. Әріптес, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Индира. Бейбіт күнде лаңкестердің қолынан қаза болған батырларымызға семейліктер де тағзым етті. Қыршынан қиылған отан қорғаушыларымыздың есімі мәңгі ұмытылмайды. Ерлік істері өскелең ұрпаққа үлгі дейді көпшілік. Қазір семейдегі меншікті тілшіміз Ержан Жақып бізбен тікелей байланыста. Ержан, сіз эфирдесіз. Саламат, бүгін семейде де қаралы күнге байланысты барлық мекемелерде мемлекеттік ту төмен түсірілді. Әр жерде қаралы жиындар өтіп жатыр. Жергілікті телеарналар, радиоларда ойын-сауық бағдарламалары доғарылған, көңіл көтеру кештері, шаралар ұйымдастырылмайды. Шаһарда орналасқан 55-11 әскери бөлімінің сарбаздары да отан алдында борышын өтей жүріп опат болған лаңкестердің қолынан қаза тапқан қатарластары Мадияр Қайсаров пен Айбат Амановты бір минут үнсіздікпен қаралы жиында еске алды. Олардың жақындары туған туыстарына қайғырып көңіл айтамыз дейді. Жалпы елде болып жатқан ахуал көптеген отбасылар үшін және біздің сарбаздар үшін өте ауыр соққы болды деп айтса да болады. Бүгінгі қаралы күнде барша сарбаздар бір минут үнсіздік жариялап өздерінің қайғысымен халықпен ортақтасып жатыр. Жалпы әр отбасыға
өзімнің атынан және де осы 55-11 әскери бөлімнің атынан көңіл айтам. Еліміздің күш құрылымдары күндемей, түндемей, әлі де қоғам қауіпсіздігін сақтауда қалтқысыз қызмет етіп келе жатыр. Соның нәтижесінде соңғы күндерде Семейде қоғамдық саяси ахуал тұрақталған, халық қалыпты тұрмыс кешіп жатыр. Бізде қаралы күнге орай барша Семей жұртшылығы Абай елінің атынан отан алдында борышын өте жүріп, лаңкестердің қолынан қаза тапқан азаматтарымызға, олардың ата-аналарына қайғырып көңіл айтамыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Саламат. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Ерлан. Еліміздегі жаппай тәртіпсіздіктер кезінде Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының 394 сарбазы зардап шеккен. Сондай-ақ бүлікшілер гвардияның 90 әскери техникасына зақым келтірген. Жауынгерлер қазір бірқатар өңірде тұрғындар қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Бұған дейін тәртіпсіздік салдарынан ұлттық ұланының 2 сарбазы қайтыс болған еді. Еліміздің сыртқы істер министрлігі төтенше жағдай енгізілгеннен кейін қалыптасқан ахуалға байланысты шетелдік бақтардағы жарияланымдар үстіртін және бір жақты сипатта болды деп мәлімдеді. Министрлік Қазақстан шетелде дайындықтан өткен терроршыл топтардың шабуылына тап болғанын айтты. Алдын ала мәліметтерге сай, шабуылшылар арасында басқа елдердегі соғысқа қатысқан радикалдық топтардың өкілдері де бар. Қазір құқық қорғау органдары кейбір шетел ақпарат құралдары бұрмалап көрсеткендей, бейбіт тұрғындарға емес, террористерге қарсы тұруда. Ал ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының бітімгерлік күштері Қазақстанда уақытша болады және жағдай тұрақталған соң өз елдеріне оралады. Наразылық митингілердің бейбіт қатысушылары ешқандай қудалауға ұшырамайды делінген ведомство мәлімдемесінде. Сонымен бірге министрлік қалыптасқан жағдайдың себептеріне тергеу жүргізілетінін, оның нәтижелері халықаралық қоғамдастыққа жеткізілетінін мәлімдеді. Бүгін жалпыұлттық аза тұту күні, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев республикалық телеарналар арқылы жасаған үндеуінде осы күнді белгіледі. Жалпы елімізде тәуелсіздік алған 1991 жылдан бері аза тұту күні 11-ші рет жарияланып отыр. Соның хронологиясына зер салайық. 2006 жыл 20 қыркүйек Қарағанды облысының Шахтинск қаласындағы Ленин атындағы шахтада апат болды. Бұрғылау жұмыстары кезінде газ бен көмір қосындысы сатылды. Оқыс оқиға болған кезде жер астында 3-ші ауысымның 137 қызметкері болған. Жарылыс салдарынан 41 кенші қайтыс болды. 7 жұмысшы жараланды. 2008 жыл 14 қаңтар Абай шахтасында қайғылы оқиға орын алды. 400 метр тереңдікте метан жарылды. Ресми органдар осы уақытта шахтада 191 адам болғанын жария етті. Жарылыс салдарынан 30 адам қаза тапты. 2010 жыл 16 наурыз Қызылағаштағы табиғи техногендік апат. Тәуелсіз Қазақстан тарихындағы ең жойқын су тасқындарының бірі. Алматы облысының Қызылағаш ауылында наурыздың 11-нен 12-сіне қараған түні орын алды. Қайғылы жағдайдан 43 адам көз жұмды, олардың арасында 8 бала болған. 2012 жыл 5 маусым Арқан-Кергендегі қанды оқиға. 28 мамырда Арқан-Керген шекара қызметінде 14 шекарашы мен қорықшы қаза тапты. Қылмыстың жасалуына тірі қалған сарбаз Владислав Челах кінәлі деп танылды. Ол қазіргі уақытта темір торда жазасын өтеп жатыр. 2012 жыл 27 желтоқсан. Шымкентте ұшақ құлады. 25 желтоқсанда қаламаңында Ан-72 әскери ұшағы апатқа ұшырады. Әуе көлігінің бортындағы 27 адамның барлығы қаза тапты. 2013 жыл 31 қаңтар. Скат авиакомпаниясының лайнері Көкшетау Алматы бағытында ішкі рейсті орындау кезінде оңтүстік Астананың әуежайы маңында құлады. Әуе апаты салдарынан борттағы 21 адам қаза тапты. Олардың қатарында 16 жолаушы және экипаждың 5 мүшесі болды. 2016 жыл 9 маусым Ақтөбедегі лаңкестік террорлық акт салдарынан 8 адам қаза тапты. Антитеррорлық операция кезінде 18 қылмыскердің көзі жойылды. 2019 жыл 28 желтоқсан Бек Эйр компаниясының ұшағы апатқа ұшырады. Ол Алматыдан Нұр-Сұлтанға бағытталған еді. Ресми деректер бойынша 13 адам қайтыс болды. 2020 жыл 13 шілде бұл коронавирус салдарынан қайтыс болғандарды еске алу күні, жалпыұлттық аза тұту күні. 2021 жыл 29 тамыз, 26 тамыз күні кешкі уақытта Жамбыл облысының әскери бөліміндегі қоймалардың бірінде жарылыс болды. 13 адам қаза тауып, 98 азамат
жарақат алды. 2022 жыл 10-шы қаңтар. Ланкестердің қолынан қарапайым қазақстандықтарда құқық қорғау қызметкерлерде қаза тапты. Олардың нақты саны әлі белгісіз. Тәуелсіздік алған 1991 жылдан бері Қазақстанда аза тұту күні осымен 11-ші рет жарияланып отыр. Ал бұл қазақстандықтар үшін соңғы 2 жылдағы 4-ші қаралы күн. Жұрағат Баман, ұлттық арна. Құрметті көрермен, еліміздегі жағдайға байланысты марқұм болғандардың жақындары мен туыстарына ұлттық арна ұжыматынан қайғырып көңіл айтамыз.